Ойынға ойсыз құмарланған лудамандар үшін оңалту орталықтарын көбейту қажет. Шымкент тұрғындарының пікірінше, құмар ойының ашықтан ашық жарнамалануы жастарды жеңіл олжаға құнықтырады. Соңы күйзеліспен ашу ұзаға келіп, есірткімен алкогольге тәуелділердің қатарын толдырады. Мемлекет басшысы ұлттық құрылтайда лудоманиямен күресудің кешенді жоспарын қабылдауды тапсырды. Мегаполис халқы бұл бастаманы ұлт тағдыры үшін маңызы зор деп есептейді. Көп жастар ойнайды, негізі 80% ойнайды деп айта аламын, 70%. Сол қою керек, негізі тоқтату керек, оны заң шығару керек, жабу керек деген сияқты. Бәрі көздері уже ештеңе көрмей бара тұр. Ақша дүние, кішкентай балдардың өзі зайым ақшаға кіріп кеткен. Зайым ақша жаңағы ата аналарына рұқсатсыз береді, бұны да жауып ұстау керек. Балдар әртүрлі жолдар табады, соны ақшаны алу үшін немесе ойнау үшін да оңалту орталықтары ашылса, сол жерге адамдар жатқызылса, мүмкін деп ойлаймын, жазылу адамдарға.